Қытайда коронавирус жұқтырған тағы 13 адам тіркелді. Олардың 12-сі өзге елден келгендер. Соңғы тәулікте вирус ошағы болған Хубэй провинциясында дерттен 11 адам көз жұмды. Ал ем-дом қабылдап жатқан науқастардың қатары 8000-нан асады. Қазір осы елдегі әріптесім Ботагөз Сырғабаева тікелей байланысқа шығып отыр. Ботагөз, Қытай елінің коронавирусқа қарсы вакцина шығаруда қандай да бір жетістігі бар ма? Армысыз мақпал, Қытайдың бірнеше компаниялары COVID-19 вирусына қарсы шығарған вакцинасын клиникалық сынамадан өткізу үшін рұқсат сұрады. Аспан асты елі екпені 5 бағыт бойынша өңдіріп жатыр. Алайда клиникалық сынамадан бұрын препарат фармацевтикалық зерттеулерден өтіп, оның қаншалықты тиімді және қауіпсіз екені тексерілуі тиіс. Бұл туралы үкіметтің індетті алдын алу және бақылау қызметінің баспасөз конференциясында хабарланды. Бүгінгі таңда 5 бағыт бойынша өндіріліп жатқан вакцинаның шығарылуы оң нәтиже көрсетуде. Барлық ғылыми зерттеу жұмыстары сәуір айында аяқталып, клиникалық сынама жұмыстары басталады деген үміттеміз. Кейбір ұйымдар арнайы топ құрып, еріктілерді жинап сынама жұмыстарын бастау үшін мемлекет тарапынан рұқсат күтіп отыр. Ал Қытайдың орталық телевизиясы Ухань қаласындағы медицина ғылымдары әскери академиясының мамандары клиникалық сынама жұмыстарын бастау үшін рұқсат алды деген ақпарат таратты. Мақпал. Ал эпидемия басталғалы бері аймақта азық түліктің бағасы өсті ме? Тұтыну бағаларының индексі қаңтар мен ақпан айында 5%-ден асты. Көбінесе шошқа еті мен көкөністің бағасы өскен. Алайда жергілікті билік азық түліктің бағасын бір қалыпта ұстау үшін тиісті шаралар қолданылатынын айтты. Елде біртіндеп өндіріс жұмыстары қайта қалпына келе бастады. Ағымдағы жылдың 2-90-ында Қытайдың экономикалық ахуалы оңалады деген болжам жасалып отыр. Мақпал. Ботагөз, осы орайда тағы бір сұрағым бар. Қытайда қазіргі таңда медициналық маска, антисептиктердің тапшылығы байқалмай ма? Қазір медициналық маска, антисептик аптекаларда бар. Сонымен қатар онлайн сатып алуға болады. Рахмет, бізден бірге Қытайдан телефон арқылы тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Ботагөз Сырғабаева.